Қайырлығыш құрметті арнамыздың көрімендері, бүгінге келіп түскен Дербес тел арнасының өлке жаңалықтарын бастаймыз. Денсаулық министрлігінің нұсқауы бойынша дәріні тиімді пайдаланайық тақырыбындағы жорық наурыз айының бірінен бастап жүріліп келеді. Бұл жорыққа аймақтық қариялар одағының ғимаратындағы қарттар дәріханасында қалыс қалмастан күндігі ұйымдастырды. Қарты бар үйдің қазынасы бар дегенде қарт буын өкілдеріне және аймағымыздың кезгелген тұрғындарына жылдамда сапалы даяшылық жасап, дәрі-дәрмек сатып алушыларға кеңес берумен іс қызметтерін тыңғылықты атқарып келе жатқан қарттар дәріханасы. Министрліктен жария етіліп жүріліп келе жатқан айлық жорыққа белсенді қатысып, дәріні қалай пайдалану керек екені жайында қысқаша түсініктеме берді. Яғни аурудың жақсысы жоқ, дәрінің тәттісі жоқ дегенде, әр дәрі тиімді пайдаға жарамаса, ағзаға тигізер әсері көп екендігін айтып отыр. Жай ғана мысал ретінде айта кетер болсақ, дене қызуымыз сәл көтеріліп, қалтырай бастасақ, парацетамол қоспасы бар дәрінің бірнешеуін сатып алып, қатарынан керектенеміз. Міне бұл үлкен қателік, дейді дәріхана қызметкері. Бетнер болохоор энэ манай эмийн сангийн хүрээнээс мэрэгчлийн хяналтын газраас зохион байгуулж байгаа эмийг зохистой хэрэглэх тухай аяны хүрээнд сургуульд явуулах гэсэн юм аа. Арт иргэдэд сургуульд явуулах гэсэн. Энэ сургуульд болохоор эмийг яаж хэрэглэх вэ? Эмийн зохистой хэрэглээ гэж юу вэ? Эмийн гаж нөлөө гэж юу вэ? Тэрний талаар багхан сургуульд явуулах гэсэн. Эм гэдэг нь аливаа өвчнийг эмчлэх зорилгоор тодорхой тун хэмжээгээр хэрэглэдэг онцгой бүтээгдэхүүн юм. Эмийг зөв сонгож, зөв хэрэглэж, хүссэн үр дүндээ хүрч чадвал тэр чинь хүний биед эм болдгийн. Эмийг зохистой хэрэглэхийн тулд эмийн талаар тодорхой мэдлэгтэй байх нь зүйтэй. Эмийн зохистой хэрэглээ гэдэг нь тухайн хүний нас, бие, онцлогт өвчнөд тохирох эмийг зохих тун хэмжээгээр тодорхой хугацаагаар хэрэглэхийг хэлнэ. Жишээлбэл энэ парацетамол гэхэд олон төрлийн найрлаганд ордог. Энэ эмнүүдийн бүгдэнд парацетамолын найрлага байдгийн колдакмин, тайлалгот, минигрид, ибупропен, терафлю, панадол, парадинг гэд хүүхдийн ла, Мексагрип, Мексаплюс, Снип, Босуд, Колдрикс, Инстиция гэд бүх эмнүүдэд парацетамолын найрлага орж идэг. Тийм болохоор энэ эмнүүдийг хавсаргаж хэрэглэж болохгүй. Хавсаргаж хэрэглэх юм бол энэ эмнүүд тун хэлэрч эмийн гаж нөлөө ихсэж хордох аюултай байдгийн. Тийм учраас эмээ зөв хэрэглэж эмчийн завраар жороор хэрэглэх шаардлагатай. Ялангуяа антибиотик эмнүүдийг жороор хэрэглэнэ. Одоо болохоор хүмүүс ихэнхдээ дураараа өөрснөө эм сонгон авдаг. Зарим эмнүүдийг завл жороор ирж ав гэх юм бол хүмүүс өөрснөө дураараа би мэдж байгаамаа энэ эм надад таардгийн гээд өөрснөө сонгоод авдгийн. Ихэнхдээ хүмүүс тэгдэг. Тийм болохоор тийм ялангуяа антибиотик эмнүүдийг жороор авах нь зүйтэй гэж хэлмээр байна. Жорғаясында айтылғандай дәрі-дәрмектердің тиімді пайдалануы жайындағы кеңестер жазылған парақшаларды бұл дәріхана әр есігін ашып тұтынған тұтынушыларына еселеп таратып беріп, дәріні дәрігердің кеңесісіз ішудің зияны жайында мағлұмат беруде. Және де бұл дәріхана қарттарға дәрі-дәрмектерді 10% арзан беріп, даяшылық көрсетумен қатар міндетті түрде дәрігердің нұсқауы болмайынша қарияларға дәрі сатпайтын көрінеді. Бұл дәріхананың бір үлкен ерекшелігі. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айтар болсақ, дәрігермен кеңеспей өз беттеріңше дәрі-дәрмек пайдаланбағандарыңыз абзал. Еліміздің президенті қарулы күштерінің қолбасшысы Тәхагин Елбекдоржының бастауымен ойытын терік жобасы бүгін жүзеге асып, ашылу рәсімі аталып өтті.
Аталмыш жобаның ашылу рәсімі Ховд университетінің аймағымыздағы бөлімше мектебінде жүріліп өтті. Іс-шараның рәсіміне қонақ ретінде қатысып, жүрек жарды лебіздерін арқалай келгендердің қатарында аймақ әкімі, әскери штаб бастығы және Ховд университетінің аймағымыздағы бөлімше директоры қатарлы лауазым иелері қатысып, төрден орын алды. Іс-шара басталысымен әскери музыка аспаптарының сүйемелдеуімен мемлекеттік әнұран шырқалып, алақан кеуде түсіне қойылды. Кетеді. Ал бүгін еліміз көлемінде жүзеге асып, бүгіннен бастап студент жастарды қамтитын жобаға штаб бастығы сөз алып, рәсімнің ашық екенін жариялады. Ізінше аймақ басшысына микрофон ұсынылып, лесетін студент әскерлерге табыс тіледі. Үйірттін бақш, айыртын зала жауд, көрсерсін, жачы төлөөлікші тауқынд, ен өтіремендегді шөлге. Үні өтір Монгол улсын ерөнхийлөгчийн санаачлагаар явагдаж байгаа 2013 онд батлагдсан 93 дугаар зэрлэгээр батлагдсан оюутан зэрэг хөтөлбөрийн арга хэмжээ тус аймгийн Ховд их сургуулийн салбар дээр нэгтгэхэд бэлэн болж байна. Ингээд энэ хүн арга хэмжээг нээснийг мэдгэдэе. Эхний мөндөд оюутан залуучуудаа Эрхэм мөндөд өнөөдрийн арга хэмжээнд суулгарсан гадаргэдээ та бүгддээ өнөөдрийн амраа мөрөнгө айлхая. За энэхүү оюутан зэрэг хөтөлбөр маань анх манай ерөнхийлөг шилжүүлэгчийн санаачлагаар бий болж зарлаг гаргаж хамгийн гол зорилго нь бол зэрэг эрсдлийг өвдөгч хүмүүжлтэй байлгах. Ер нь зэргийн эрсдэл хамрагдах нөхцөлийг бэрдүүлэх тэм боломжуудыг одоо бүрдүүлэхийн үүднээс зорилгоор энэ хөтөлбөрийг бол баталсан билээ. За энэхүү хөтөлбөр нь бол урд он жилүүдэд бол төв сүрэн газруудаар хэрэгжиж байсан бол энэ жилээс эхэлж хөдөө аймагуудаар тэр дундаа манай Ховд их сургуулийн салбарт хэрэгжиж байгаадаа бид нарыг төлөнийг баяртай байгаа. Мөн сүүлийн жилийн төрийн албаны тухай хуулиар аливаа төрийн албанд ажилд орох эрчүүд ялангуяа сэргийн албыг хаасан байхыг бол шаардаж байгаа. Ер нь бол ерхэн болж төрсний хувьд сэргийн албаа хаах, эх орноо хамгаалах, бие биелэр өр төвчтэй хүмүүжлтэй байх үднээс ийм зорилгын тэйж энэ хөтөлбөрийг одоо хэрэгжүүлэхээр гаргасан юм байна. Дээр нь одоо Игтээ сургуулиуд нь оюутнуудад сурч байгаа хугацаанд богнохын хэмжээний сургуультараа сэргийн сургуультыг авч сэргийн хаах тийм боломжуудыг богнохын хугацаанд хаах сэргийн албыг хаах боломжуудыг өргөж байгаа. Ийм зорилгын хөтөлбөр хэрэгжиж байгаа юм хөтөлбөр билээ. За энэ хөтөлбөрийн өнөөдөр манай аймгаас одоо хэрэгжиж эхэлж байгаа. Өнөөдрийн байдлаар одоо энэ хөтөлбөрийн сургуулийн хэмжээнд 16 оюутны анхны анхны үнэл хамрагдахаар санал гарч байгаа. Энэ үедд бол 4 сарын дотор энэ эрдэм боловсролтой мөн суралцахын хажуугаар сэргийн албыг хаах тийм боломжийг бас бүрдүүлж өгч байгаа. За энэ одоо та бүдэд дахин одоо баяр хүргэж та бүдэд бол сурлагын амжилт, ажлын амжилт Биылғы жылы алғаш рет жүрілгелі отырған оюутан зэрэг жобасына Ховд университетінің аймағымыздағы бөлімше мектебінің 16 студенті ілестіріліп отыр. Студенттер әскери міндетін өз аймағында сабағынан тысқары уақытта өтеуге мүмкіндік қарастырылған. Бұл жобаға ұсыныс білдіріп әскери борышын өтесем деген студенттерден пікір көп болғанымен саны шектеулі деп отыр жауапты маман. Өнөөдөр мана аймақта оюутан зэрэг хөтөлбөрийн нээлт болж байна. За Ховд их сургуулийн харьяа багшийн сургууль, салбар сургууль дээр одоо цэргийн анхны шатны одоо сургалт 4 сарын 1-ээс эхлэх гэж байна. За энэ оюутнуудаас өнөөдрийн мэтэр 16 оюутан одоо суралцах хүсэлтэд гаргасан байгаа. Ингээд 4 сарын 1-ээс 6 сарын 1 хүртэл бид цэргийн штабаас энэ залуучуудад цэргийн анхны шатны боловсрол олгох сургалтаа явуулна. 4 сарын 1-ээс
А 6 сарын 1-ээс 8 сарын 1 хүртэл зөвшөөрлийн анги салбар дээр цэргийн мэрэгжлийн бэлтгэл олох сургалт явагдаад үндсэндээ 8 сарын 1-нд одоо цэргүүд маань цэргийн албагаас дуусна. Ангаргаа өргөөд цэргийн албагаас нар тооцогч жоо. За энэ хөтөлбөрийн гол зорилго нь болохоор оюутнууд сурч авах хугацаанда цэргийн албаг хаах одоо боломжоор хангагдчих байгаа. Өмнө нь одоо бид нар оюутнууд төгсж ирээд одоо төрийн албанд орох гэхлээр цэргийн алба хаах ийм одоо шаардлага тавигдж байгаа. Тэгэхээр одоо бид нарт бол энэ оюутнууд одоо үзүүлж байгаа энэ том боломж байгаа юм байна. Күшарасы соның ішінде көп қабатты тұрғын үйлердің алды қобырап, шашылған қоқысқа басылып тұрғындардың тынысын бітеуде деген бізге шағым келіп түсті. Осы бойынша арнамыздың тілшілері оқиға орнына барып қайтты. Мына шашылып жан жаққа қобырап жатқан қоқыстар сот үйінің арт жағындағы тұрғын үйінің алды. Мусор жәшігінен асып төгіліп сәл жел лебі соқса болғаны аспан көкке ұшатын қиқым қоқыстар тұрғындардың тынысын бітеді. Адам аяғы басуға келмей, кей кездері өртке оранып лапылдап жанатыны тағы бар дейді тұрғындар. Ал өртенген қоқыстардан шыққан түтіндер тұрғын үйлердің терезесінен кіріп, бейғам демалуына кері әсерін тигізетін көрінеді. Міне сондықтан тұрғындар арнамыз арқылы шағымын білдіріп, қоқыстардан тазартып беруін жеткізіп, жауапты мамандарға құлақ қағыс етті. 436 деген орынсыз қоғы мынаны артпайды. Бір айда бір келеді, одан кейін сырттың елдер келеді, мынаған жай үйдің қоғын төгіп тастап, онсыз толғаннан кейін барады да мынаған сыртына төгіп тастап кетеді, одан мынау ұшады, одан себілгіштер жиған болады да өртейді, одан кейін кеп біткен маңайды ластайды өзі. Тыныс алатын жағдай жоқ бұл мынада. Қазір мына кісілер шықпайтынын бәрі айтады, шығатын болса. Өлгей сумының тарапына жалпы арнайы шағым білдірдіңіздер ма? Талаптарыңыз орындады ма? Өлгей сумына барғамыз. Барғанда мұрада сөкті жауаптанған аз берген деген кемпір бар, соған айтыңдар деді. Ол кісіге айтса, ол кісі арттырмайды емес, арттырып жатады. Одан кейін сыртта мынада ең бір жаман жеріне қоқыс алғышы далда жер деді. Мына кешке таман болғанда ана сырттың елдері әкеп қоқ төгіп тастайды. Енді мынадай әкеп қоқ ана ішіне салайын десе сыймайды, содан сыртына шашылады қоқтың бәрі. Одан кейін жел соққанда бірақ маңайды деген бірақ былықтырады. Одан кейін өртенеді, ары жүргендер бері жүргендер өртейді. Қоқ тергіштер мынаны бірақ қопарады, одан өртейді. Өртегеннің ана шүкісі бар, мынасы бар, өзі бірақ өзі тіршілік ететін жағдай жоқ. Енді жаз бола, жаз болғаннан кейін мынарда ана думан деген тойқана бар ғой, осыларың әкеп үстіне қоғын төгеді, одан кейін сасық лас тіпті жағдай жоқ мынада тіршілік ететін. Сонда мына жауаптанған кісі бар ма, міне артпайды, қақсап жатқанда бір айда бір айтып артады. Ақша төлейсіздер ма жалпы? Ақша төлейді, анда орынсыздан бірақ алып тұр. Мына орынсыздың қоғы енді айналып келгенде мына 436 дейді, осының қоғы. Ал бірақ мына жер далда болғаннан кейін кешке жақын келеді де сырттың елдері әкеп қоқ төгеді мынаған. Қас қарая келеді өзі. Анадан қазір көрсеңіздер, әлгі отпен жаққан көмірдің гүлдері бар анада. Кешкі таңертеңгі уақыттарда қоқыс маңында сыяр, ит, мысық қатарлы мал жануарларға толып алатын жақтары тағы бар көрінеді. Міне бір айдай уақыт болған қоқыс шәшегі қоқысқа толып, қалғаны сыртына төгіліп, енді бір қалғаны ауыл үйлердің есігінің алдарын торлап алған. Ал қоқысты ретті, мәдениетті төкпей сыртына лақтыра салатын тұрғындардың өз жауапсыздығы деп отыр. Әке айында деп айтып отырмын ғой, жетісінде бірінші күні бір артамыз, үшінші күн бір артамыз, бесінші күн бір артамыз қарғам. Ал енді біз мұнда міне артып жатырмыз ба, мынаны бүгін арттық па, енді екі күннен кейін көрсең апыр топыр жан жақтағы өзі мына жан жақта халқым, өзі екі қабат үй бар халқым, бүткіл ұйымдыға әкеледі де өзі мынау сұраусыз деген немесе өзі бүткіл нәрсені әкеледі де тоқ ойран топыр қып тастайды. Біз өзі енді өзі шаршап біттік. Ал енді мысал үшін мына қораның дарғылары жұмыс істемейді. Мен қаншама айттым, бәрін үнемі айтамын. Мысал үшін мына екі қабат үйлер қазір қоқты өзіміз біздің мына сөктің қоғына төгіп оңай пайда тауып алған. Ал қораның дарғылары пүңкірін қайда, судың ұрасы қайда демейді. Түнде келеді өз бүткіл өз сүйек малдың сирағы дағар дағар күл дағар дағар сүйек дағар дағар иттің боғын әкеп тастайды. Біз өзі шаршап біттік. Ал енді осыған өзі бір енді назар аударып өзі қол табысып өзі жұмыс істейтін адам жоқ. Өзі мен жерде менің алты себіргішім бар, бір жолашым бар, мен бармын. Қым сезсе бізді кешке шейін жағым түсіреді қарғам. Ал енді біз қоқ өртегенді қойғамыз. Мысал үшін ана үшінші алпыс үйде шашшы бар. Одар түнде келеді де қара дорбаға лақтырады да оны тұтатып кетеді. Одан ол делбіріп жанады. Одан кейін енді ана
Бірінші алып сүйдің артында екі чашы бар. Одар қарадорбаға салатта түнде бұрыстып кетеді. Одан кейін оның үстінде қағаз төгетін, ойлин састы төгетті, ол дел бұрып, ол тұтап сон мен өзі. Сонда тұрғындардың шағымы орынды деп ойлайсыз ба? Тұрғындардың шағымы орынсыз. Орынсыз, ал орынды жерінде орынды, орынсыз жерінде орынды. Мысалы үшін 4-36 бізде шаршап бітті. Бүткіл Чукының кістері де, Чукының ар жағындағы, өз бүткіл өзі екі қабат үйлері бар түнде келетті. Ойран топыр өзі әкелетті түнде. Жип машинамен әкелетті, ұстай алмай қалдық. Жип машинамен әкелетті, ұстай алмай қалдық, әкелетті төгіп кетті. Қателік кімде болса да өз өмір сүріп отырған ауламыз таза болу үшін әр тұрғының міндеті зор. Бұл ретте баға кімдерінің де жауапсыздығы байқалады. Себебі өздері жауаптанатын бақтарына бақылау қойғаннан қалған. Сонда бақтың әкімдері не істейді? Баға кімдері тұрғындарының үнін неге тыңдамайды деген түсініксіз ой санаңды қаумалайды. Бұл қоқыс мәселесі тек қана сөк қызметкерінің ғана міндеті емес. Бақ әкімдері де жауапты болып келеңсіздіктің алдын алуға тиісті. Хабарымызды жалғастырамыз. Дербес телеарнасының наурыз мейрамына орай ұйымдастырып отырған Ақбата сайысы жайында толық мәліметті Кенжебай Хашығұлы тарқатады. Жамына наурыз мерекесіне байланысты жүргізіп отырған Ақбата сайысы жайында айтып кетсең, жалпы қанша ақсақал тіркелді? Әрине, біз жыл сайын Дербес телеарнасы тарапынан жаңағы ақсақалдардан жастарға бағытталған іс-шаралар жыл сайын ұйымдастырып келеміз. Оның жалғасы ретінде биылғы жылы болғанда 60 жастан жоғары жастағы ақсақалдардың арасында бата сайысын жүргізіп жатырмыз. Осы жайлы негізі барлық мағлұматтар жеткізілген. Ал қазіргі жағдаймен бізде 35 ақсақал тізімделген екен. Оның біреуі алтын сүксізімінен, екеуі сақсай, екеуі делуін, екеуі ұлан құс және де екі қария теңгіл сомынан қатысып жатыр екен. Енді осы ақсақалдарымызды ары қарай сынақ ретінде жалғастыруымыз үшін қандай кезеңдерден өту керек? Біз негізінде алғашқы жоспар бойынша бізде негіз 50-ден астамдай ақсақал қатысады деген жоспар болды да, соған байланысты біз бұл сайысты екі кезеңнен жүргізейік деген жоспарладық. Ал өкінішке орай біздің барлық тізімделген адамымыз құрсымымен қосқан кезде 35 адам болғандықтан, бұны екі кезеңге жүргізуге жақсы сәйкес қоймайтындықтан бір кезеңге жүргізетін болыстырамыз. Сол себепті осы бізге тізімделген барлық тізімделушілерге телефон нөмірлері арқылы хабарласып, енді біз бірінші кезеңде алдында болғанда өз телефонын қандай да бір құрал арқылы өз бейнесін әкелу. Екінші кезеңге кіретіндер және студияға маманды түрде жазба түсуге тиісті дегенбіз. Ал енді осы тізімделген барлық адамдар болғанда телефон арқылы мәліметтерін алып, бір кезеңнен ғана жүрілетін болды да, яғни осы адамдардың барлығы Дербес студиясына келіп, маманды түрде бейне түсірілімдерін жасатты. Оның сыртында жаңағы сумындардан қатысушыларға болған кезде ондай тақауыр қойған жоқ, олар тек қана сумнан және телефон арқылы өздерінің бейне жазбаларын жіберді. Енді осы түсірілімдер арқылы ғана сайыс ары қарай жалғасады. Бір кезеңмен ғана жүрді. Ал енді ақсақалдарымызға дауыс беру үшін, ол кісілерді қолдауымыз үшін, жанкүйер болу үшін және Фейсбуктің қандай парақшасына кіруіміз болады? Барлық сайысқа қатысушылар Дербес телеарнасынан көрсетіледі. Онда болғанда жаңағы қалай сыналтылу жайлы астында қысқа жаңа мағлұматтар бар. Ол қалай дегенде барлық қатысушылардың бейне жазбасын Фейсбук парақшасына қоямыз. Бұнда болғанда Дербес телеарнасының парақшасы Дербес телевиз деген. Және оның сыртында Дербес Кенжебай деген осындай аттағы парақтарда осы адамдардың бейне түсірілімі дайын тұр. Бүгіннен бастап кірісілді. Яғни бүгіннен бастап дауыс жиналады. Бір апта 7-8 күн арқылы осы дауыс жиналып, соңында қорытылады дегеніміз. Тек қана бұнда айта кету керек, тек қана Фейсбуктан дауыс жинау арқылы қорытылмайды. Оның сыртында әділ 5 төрешіміз бар. Төрешілеріміз және сыналтушысы, сонымен екеуімен қатар сыналтылады. Сосын бұдан жүлде ұтып алғандарымыз жүлдесін алады. Оның сыртында барлық осы мұраны, бұл рухани мұраны кейінгі жасқа мұра етіп қалдыру үшін өз үлестерін қосқан бұл барлық ақсақалдарымызға бұл сайысты ұйымдастыру алқасының барлықтарына жаңағы бар белгілі мөлшерде сыйлықтар бар дегенді айта кеткенде қуаныштымын. Ал енді көрерменге айтарымыз болғанда тек қана сайысқа қатысушылар ғана қолдасын деген нәрсе жоқ. Бұл сайысқа қатысушыларды телеарна және Фейсбуктан көріп, сол баталарды мына жас буындарымыз жаттап алса, жалпы осы сайысымыздың мақсаты да осы ғой. Сосын кімнің жаңағы батасы керемет деп көреді, сол таңдаулы ең үздік деген баталарға және лайк деп көретін болса, лайк басып осы ақсақалдарымызды қолдаса дегенді айта кетпекшіміз. Арнамызға келіп түскен бейсенбілік ақпараттары легі осымен аяқталды. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.